Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті Алматы қаласының арнайы табиғат қорғау прокуратурасымен бірлесе отырып, Таза қала цифрлық платформасын әзірлеп шығарды. Өздеріңізге мәлім, Таза Қазақстан акцияның басты бағыты ол тек қана айналаны тазартып, қоқыстан тазарту ғана емес, ол экологиялық мәдениет қалыптастыру, табиғатқа деген жауапкершілік қалыптастыру болып табылады. Осы Таза Қазақстан акциясы негізінде жасалынып отырған біздің жобамыз толық үйлеседі деп ойлаймыз. Бұл жоба Қазақстанда алғашқы рет жасалынып отырған жоба. Біздің мақсатымыз Алматы қаласы бойынша осы жобаны жүзеге асырып, бүкіл Қазақстан Республикасының территориясына ары қарай қолданысқа берсек деген ой. Мына жерде көретін болсақ, бұл админ панель деп аталады. Яғни бұл жерде қолданушылар кіріп өздерінің репорттарын жіберген кезде, біз осыны көріп отырамыз. Бұл жерде бізде искусственный интеллект оқытылған осы қоқыстарды тануға, яғни бізде адамдар жай ғана түсіріп жіберуі мүмкін, спам болуы мүмкін, соларды тазалау үшін, және де лас орынның көлемін бағалау үшін, яғни оған бір адам жіберу керек пе, немесе 10 адам жіберу керек пе, соның бәрін бағалайтын искусственный интеллект бар. Сол искусственный интеллекттен тексерістен өтеді. Және де мына жерде көретін болсақ, бұл жерде бізде қалалық госоргандармен интеграция жасалған, яғни бұл жерде бізде тазалау органдары, прокуратура органдары және әкімшілік органдарының өздерінің кіру рөлдері бар. Әрқайсысы өзінің рөлімен кіреді. Тазалаушы органдар ластану бар деген жерге барады. Олар тазаланған бойынша құжаттарды өткізеді. Сол кезде оны тағы да барып прокуратура органдары шынымен тазаланды ма, соны тексеріс этапы болады. Әкімшілік органдарына ыңғайлы болу үшін әртүрлі райондардың әртүрлі ластану типтеріне байланысты статистикасын көріп отыруға болады. Барлығына ыңғайлы болу үшін оны кіріп отыру керек, скачать ету керек, оны обновить ету керек деген сияқты проблемалар көп болмас үшін бізде QR-код бар, немесе сайттың атын Google-ға кіресіз, Таза қала деп жазасыз. Кіресіз, ол жерде бізде яғни тағы да қалада біз баннерлерде, спецмашиналарға QR-код қойғанбыз. QR-код бар, просто QR-код аласың, сканерлейсің. Және өзіңе сақтап қойған вкладкаларға, немесе Таза қала деп жазсаң, кез келген танымал Яндекс, Google бәрінен шығып тұрады.